Соңғы жылдардағы Сириядағы сұрапыл соғыс салдарынан кемі 255 мың адам қаза тапты. Кейбір дерек көздер жарты миллион адамның қазасы туралы айтып жүр. Ливан астанасында жүрген Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ки Мун осында мәлімдеме жасады. Айтуынша, қанды қырғынның салдарынан 4 миллионнан астам сириялық жан жаққа босып кеткен, ал елде қалған 12 миллион азамат гуманитарлық көмекке мұқтаж. Оған қоса елдің басым бөлігі қирап, құрылыс нысандарының 50%-дан астамы жойылған, сондықтан бас хатшы барлық тараптарды бітімге шақырып, соғысты тоқтатуға жеткен қадам айтты. Осы мақсатта Біріккен ұлттар ұйымымен қоса қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшелері ақш пен ресейдің жүйелі жұмыс жүргізіп жатқан тілге тиек етті. Айта кету керек, сириядағы соғысты тоқтатып үкімет пен оппозицияны бітімге шақыру мақсатында жүргізілген келіссөздің бірінші бөлімі 24 наурызда аяқталды. Әзірге екі тарап өкілдері де бетпе-бет кездесіп тікелей тілдесуге құлық танытпай отыр. Олар Біріккен ұлттар ұйымының арнайы елшісі Стаффан де Мистури арқылы келісім жасасуда. Алайда сәуір айының алғашқы бөлігіне жоспарланған келіссөздің келесі бөлімі нәтижелі болады деген үміт бар. Мұнан соң соғысты жылдам тоқтатуға тиіспіз. Бұл жерде саяси көшбасшылар мен Сирия азаматтарының белсенділік танытқан жөн. Себебі соғыстың тоқтап, бейбітшіліктің орнауы ең әуелі сол сириялықтар үшін маңызды. Біз тараптарды бітімге шақыруда қолдан келгенін аянып жатқанымыз жоқ.